Сәлем, достар! Баршаңызға қайырлы күн, достар! Біз бүгін осы Мегада орналасқан плей паркке келіп, 24 сағат күнімізді өткізейін деп жатырмыз, иә? Бүгін біз Інжу мен Асылзаттың каналында қонақтамыз. Уже үшінші рет, достар, өздеріңіздің сұрауларыңыз бойынша. Біз қазір өте қызықты видео түсірейін деп жатырмыз. Ал кеттік онда. Камикош уже кассаның алдында тұрған мармеладтарды көріп, алайын деп жатыр. Осыны аласың ба, Тами? Жақта бар ғой, мындай да бар ғой. Осыны аласың ба? Әй, көрейікші, несі бар ішінде? Ягоды бар екен, иә? Ішінде ягоды бар ма? Мақұл, ала ғой, ма. Қыздар сразу келе салып горкаға мінейін деп жатыр. Міне, осылай түседі қазір. Өте қызық болайын деп тұр. Тами уже отырып алыпты ғой, ана бір әпшесінің несіне отырып алды. Өлә, ауыр ғой. Қазір көреміз, қайсысы кім түседі екен. Бірінші бізде келатқан Асылзат. Давай, давай, давай. Неге жай сонша? У, Томи келе жатыр. Інжу. Томи! Томи, болды ма, не? Давай енді. Ой, котенок. Киса ма? Котенок киса да түсем дейді. Сендермен бірге түсем дейді. Ана жақта Жасмин мен Інжу. Ұшты ғой. Мә, страшный екен ғой мына горка. Ужас екен, иә? Давай, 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 давай. Ема! Аспан, давай. Ужас екен. Мына горка, достар, ужас екен. Қатты түседі. Міне, мына жақта қыздар ұшып келе жатыр. Ойбай! Мыналар жай жай келе жатыр ғой, қыздар ұшып еді жаңа. Вау, не деген әдемілік! Единорожкалар кішкене кішкене. Мыналар қазір бірге жарысып мінетін болады и бірге түседі. Давай, давай, давай. Тамикош, давай, Тамикош, Тамикош, давай. Давай, Жаш. Томи. Давай, Асылзат, Інжу. Қайсысы бірінші мінеді екен? Томи, давай, жүгір төбеге қарай. Давай, енді тез тез түсеміз. Томи, тырнақа. Мә, өте қызық қой мыналармен бірге ше өмір сүрген. Біз қазір енді осы батутта 24 сағат жүреміз, прикиньте. Адам қамаған кезде қайтамыз ғой үйге примерно. Күшті енді. Давай, давай. Асылзат, Томи, давайте. Давай. Асылзатқа көйлекпен ыңғайсыз болып отыр. Тамикош, давай, Тамикош. Папой бар екен бұл жақта. Қандай күшті. Какая милота. Папой. Томи, қандай персонаж? Папой ма? Тамикоштың жас көретін персонажы Папой деген. Бір ойын ойнаймыз дейді, қара, бірдеңе ойнайын деп жатыр. Давайте будем играть. Считаем до 10 секунд. Договорились? На счет 3. Значит, 1, 2, 3. Ал тығылмашақ басталды. Папойлар іздейді екен. Папойлар іздейді, қазір санап тұр. Ана жақта тығылып жатыр. Давай тығыламыз. Қайға тығыласың, Тамикош, жүр. Жүр, Тамикош, қайға тығыласың? Томи, сен кел, мына жаққа тығылып қал. Кел, кел, мына жерге отыр. Жасмин, сен жатасың ба? Жасмин, Жасмин шаршап қалды ау деймін. Жатқысы келіп тұр. Томи, сен ол жақта тығыл, давай. Тығыл. Асылзат пен Інжу қайға тығылды екен? Интересно. Мына жақта ешкім жоқ. Мә, ешкім жоқ. Асылзат пен Інжуді таппай жүрмін. Мінекей, папойлар іздеуге шықты. Папойлар іздеп жатыр, папойлар іздеп жатыр, іздеп жатыр. Ай, сен таппай қалдың. Інжу мен Асхат төбеге шығып кетті, достар, төбеге шығып кетті. Оларды явно папойлар таппайды. Олар кәдімгі төбеде тығылып тұр. Папойлар әлі іздеп жүр. Біздің Асзат пен Інжу мына тұр екен, міне, тығылып тұр. Бірақ папойлар іздеп таппай жатыр. Міне, ана жақта тағы біреу тұр. Қыздар кәдімгідей күшті тығылған ғой. Мына папойлар іздеп жатыр, таппай жатыр, таппай жатыр. Че то табатын сияқты мына бір папой. Кәдімгідей көрінбей тұр ғой шынымен. Тамикош қазір салонға келді. Тамикоштың любимый дело сы ғой бұл салон деген. Қазір бетін боятады қазір. Міне, осыны таңдады Тамикош. Тами, соны таңдадың ба сен? Зайчик боласың ба? Зайчик боламын дейді Тамикош. Қазір Тамикошты жасайды. Ал Жасмин де жасатқысы келіп кетті. Жасмин қандай таңдайды екен? Ойла, көп екен ғой нақты выбор, енді өте көп екен, себебі бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, 10 шақты альбом бар. Көп жерлерде тек қана бір, екі ғана альбом көрсетеді бізге. Ана жақта 10 шақты альбом бар екен прям. Мә, не деген әдемі, қараңыздар. Фламинго деш. Жасатасың ба фламинго? Әлі ұнатпайсың ба әлі? Жасатқың келіп тұрған жоқ па или? Қандай жасатқың келіп тұр? Цветочек па? Жасатасың ба? Көзіңе жасатасың ба? Или мындай ма? Мындай цветочек жасатасың ба? Ах, осы цветочек жасатамыз. Жасминге әдемі келетін сияқты, ержан. Сол, міне, осы цветочек ті жасатамыз қазір. Ой, біздің зайчигіміз. Мінекей, суретке түсіріп, уже суретін салып бастапты, мінекей. Зайчик, өзі зайчик ұқсайды біз Тамикош. Уй, Тамикош зайчик болып кетті. Тами, кәні, қарашы бері. Тамикош күшті зайчик болды, достар, қараңыздар, қандай әдемі, өзі зайчикке ұқсайтын қыз. Біз ойыншықтар әлеміне келдік. Тамикош в своем репертуаре миллион выбор дың арасынан Маша таңдады. И мен зайчикпін ғой дейді, мына Машадағы зайчик мен дейді, короче. Бізде қазір выбор красная, розовая Маша. Е, Тамикош қайсысын таңдады екен? Выбор очевиден, розовый ын таңдады. Болды, давай онда. Болды ма? Томи, болды ма, ырзасың ба? Болды, ырза болсаң, ырза бол. Қазір төлейік. Томи мынандай кішкентайға отырайын деп отыр, маленький ға. Істейін ба, Томи? Құлап қалмайсың ба? Уи! Уи! Қатты істейін ба, Томи? А, дыш. Уи! Ой, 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 ой. Уи! Опа! Күшті ма, Томи? Томи, ұнап жатыр ма саған? Томи, қаш. Тамақ жейміз ба? Достар, біздің қарнымыз қатты ашты. Біз барып, я, тамақ жейік, иә? Макарон. Макаронс жегісі келіп тұр Тамикош. Қазір макаронс та жейміз, бәрін жейміз. Пицца, бургер. Мына жақта кафешка бар. Тоже 24 сағат істей береді. Осы кафешкаға барып, қазір жейтін боламыз барлығымыз. Асылзат не істеп жатыр екен? Қолына сурет салдырып отыр. Интересно, қандай сурет салып жатыр екен? О, қына салып жатыр екен ғой. Үлкен қыздар енді бетіне мындайлар салдырмайды. Қына сияқты күшті күшті нәрселер салдырады. Күшті рисунок болайын деп тұрған сияқты. Өте нежный. Вау, қандай әдемі шығып. Шығып жатыр, прям күшті болайын деп тұр. Потом итог көрсетеміз, достар, сіздерге. Вау, Асылзаттың қол әдем болды. Өзіңе ұнады ма, Асылзат? Иә, күшті жарасып тұр. Қазір енді басқа да қыздар, мына жақта Інжулер бұны тағы да істетейін деп жатыр. Барлық қолдарына осындай хна жасатайын деп жатыр. Өте әдемі шығады деген ойдамын. Прям күшті болайын деп тұр ғой. Біздің кішкентай кезімізде бұндай нәрселер жоқ еді. Қазір күшті күшті нәрселер шыққан. Қыздарға қызықты өте. Мына жақта очередь пен качелену болып жатыр. Ойбай, экстремальный качелену ғой мынау, экстремальные качели. Тами, Тамикош бұндайдан қорқады. Бізде уже кеш батты. Жасмин ұйықтап жатыр уже, кәдімгідей шаршады. 24 сағат енді батутта жүру өте қиын, достар, білесіздер. Осындай жерлерде ұйықтайтын боламыз түнде. Мінекей, осындай күшті күшті ұйықтайтын жерлер бар, жатып ұйықтаймыз. Жасмин уже біреуіне жатып ұйықтап қалыпты. Қазір музыка, свет, барлығын өшіргенде. А Тамикош, ой, Тами, не тауып алдың, Тамикош? Это что такое? Вау, қорқамын, қорқамын, қорқамын. Не бұл? Ойбай, қорқынышты, Тамикош.